сексеннен асса да сергек. Ақтөбе облысының Батамша ауылында тұратын Бақыткерей Нұрқаев ширақ қимылмен айналасындағыларды тәнті етіп жүр. Бұл Бақыткерей қарияның жиі жасайтын ерекше әрі қауіпті ісі. Шатырдың төбесінде екі аяғын жоғары көтеріп, басымен тұрғанын көрген жұрт әрі шошып, әрі тәнті болады. Ақсақал жас кезінде ат құлағында ойнап, түрлі әдістер жасаған, сондай-ақ футбол, жүгіру жарыстарынан тыс қалмаған. Ал 60-қа толған мерейтойында құрдастарының қолқалауымен сол әдістердің бірін ат үстінде емес, үй төбесіне шығып орындаған. Кеуалдар бәрі шықты, ойбай баба, баба, құлақ баласы, құлақ баласы. Ол бақты жастым ғой, 60 жас деген не бар. Сонан шығып, жаңағы көріп, ойбай бәрі, ойбай бәлі, бәрекен ғой, бәрекелді деп, бәрі құттықтап атыр. Бақыткерей Нұрқаев 40 жыл мал баққан, әркез атпен жүріп, тау мен қырды кезген. 82 жасқа аяқ басқан қария қазірде көлікпен жүргенді ұнатпайды. Күніне 25-30 шақырым қашықтықты велосипедпен бағындыруды әдетке айналдырған. Үнемі қозғалыста болғандықтан денсаулығы да жақсы. Велосипедтен бөлек жаяу жүргенді де жөн көреді. 4-5 шақырым жүремін күнде. Күнде. Сосын таңертең физзарядка істеймін. Арджимания істеймін, қолымды көтерем, аяғымды көтерем, солай жүремін. Тамақ ішуге қандай спорт, асқазанға, сосын жаңағы денсаулыққа өте жақсы пайдасы бар. Зейнеткер салауатты өмір салтын қалыптастыру орталығына жиі барады. Мұнда спорттық би үйірмесімен йогаға қатысады. Ол осында келетін азаматтардың ең үлкені. Сондықтан өзгелер Бақыткерей ақсақалға құрметпен қарап, үлгі тұтады. Жаттықтырушылар да оның өте зейінді әрі кез келген жаттығуға икемді екенін айтады. Қарғалы ауданымызда ең сондай мейірімді, ақылшыл десекте болады. Аталардың бірі Қарғалы ауданымыздың бәрі таниды. Бақыткерей ата десеңіз, бәрін біледі. Скандинавиялық серуен деген бар. Тоже қалмайды, жүгіріп барады. Соның арасында үлгеріп жатады, центрге келіп, әртүрлі сабақтарға қатысып, өте сондай белсенді біздің атамыз. Қария үшін кеудені жерден көтеру жаттығуын 25-30 рет жасау да түк емес. Ол ораза ұстап 5 уақыт намазын қаза жібермейді. Зайыбы екеуі 5 қыз, 2 ұлды тәрбиелеп өсірген. Жары осыдан 7 жыл бұрын өмірден өтіпті. Кейіпкеріміз әлі де немере шөберелерінің қызығын көрсем деп тілейді.